Ақтөбедегі мұнай жабдықтарын шығарумен айналысатын кәсіпорын Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасына шағымданып, отандық кәсіпорынды қолдауды сұрады. Қазір зауыттағы 150 адам жұмыссыз қаламыз ба деп алаңдап отыр. Өйткені өнімнің 70%-ға жуығын сатып алатын Маңғыстау облысындағы компаниямен арадағы келісім шарт тоқтаған. Бұл Қазақстандағы мұнай ұңғымаларына қажетті жабдықтар шығаратын бірден-бір кәсіпорын. Дегенмен қазірдің өзінде 10-нан аса қызметкер жұмыстан кетіп үлгерген. Мұндағы құрылғылардың 60%-ы қазір тоқтап тұр. Мұнда 240 адам еңбек етеді. Айтуларынша жұмыс жүктемесі мен жалақылары көңілдерінен шығады. Алайда кәсіпорын қызметкерлерінің 60%-дан астамы қысқартылады деген хабар келгелі бәрінен маза кеткен. Жұмыс азайып кетті. Жұмыс болмай қалып жатыр. Адамдар көп, адамдар сокращение кетіп жатыр. Енді сокращение тағы да болады деп жатыр. Біздерге өте қиын болайын тұр. Осы жұмысымыз арқылы біз өзіміздің кредитімізді, ипотекамызды төлеп отырмыз. Зауыт мұнай өндірісіне қажетті 3 түрлі жабдық шығарады. Дайын өнімдерді қазақстандық компаниялардан бөлек Әзербайжан, Армения, Қырғызстан елдері де сатып алып отыр. Бірақ биыл өнімдерінің жартысынан көбін алатын маңғыстаулық компаниямен келісімшарт жасалмапты. Себебі олар тапсырысты басқа мекемеге беріп қойған. Получили сертификат СТКЗ. Барлығы да бізге ол зауыттың арнайы сертификаты бар екенін айтады. Сертификат біздің әр өнім түрінде бар. Олар жылына 5000 дана ғана шығарады. Ал тапсырыс берушіге 300 мыңнан астамы керек. Біз сол 5000 данадан басқасын берейік десек те болмай тұр. Себебі оларға қалған көлемді Қытайдан әкелген тиімді. Зауыт басшылығы отандық өнімге қолдау болмай тұр деп есептейді. Сондықтан Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасына шағымданған. Другая компания выиграла тендер. Соңғы тендерді бәсекелес зауыт ұтып алды. Ақтөбелік кәсіпорын бұл тендерді заңсыз деп тануды сұрап отыр. Я бәсекелестерінің өндірісі қуаты жөнінде сұрақ бар. Дегенмен шығаратын өнім көлемі туралы арнайы талап жоқ екенін ескеру керек. Қазіргі сатып алу әдісі бизнес қауымдастықтарымен келісілген. Мәселе жіті тексеруді қажет етеді. Жергілікті билік болса, мекемелер арасындағы коммерциялық келісімдер тек заң аясында шешілуі керек дегенді алға тартып отыр. Ал адамдардың жұмыссыз қалмауы үшін қолдан келген көмектің бәрін көрсетеміз деді. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.